Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен Ерлан Айтаханов еліміздегі үшінші мегаполис Шымкент қаласының әкімі болып тағайындалды. Отырар ауданын 3 жыл 6 ай 8 күн басқарған Ерлан Қуанышұлы қандай іс тындырды, қандай жобаларды қолға алып, аудан экономикасын қаншалықты көтерді? Әңгіменің емес, әрекеттің әкімі атанған Айтахановтың айтулы істері жайлы Нұрлан Әлімбаев тарқатады. Есімізде, Отырар ауданының әкімі болып Ерлан Айтаханов 2016 жылы қаңтар айында тағайындалды. 3 жыл 6 ай 8 күн аз уақыт емес. Біз Отырар ауданының әлеуметтік экономикалық салаларын талдап көрдік. Сонымен Отырар ауданында өндірілген ішкі аймақтық өнім көлемі артқан. Соңғы 3 жылда 45 миллиард 240 миллион теңгеден 57 миллиард 464 миллион теңгеге өскен. Есесіне жергілікті бюджеттің бұйырышыға бастаған. 2016 жылы бюджет кірісі 509 миллион теңге болған екен. Қазір 1 миллиард 184 миллион теңгені құрап отыр. Біздің Отырар ауданы орталығы болсын, ауыл әкімшіліктері болсын, ауыл округтері бұрында да жақсы дамып келатқан тұғын. Бұл келгеннен кейін одан сайын мынау көріктендіруге, көгалдандыруға, жол салуға, мынау мектептерді, балабақшаларды және де күрделі жөндеуден өткізуге, жаңа нысандар салуға, мынау оқыс деген спорт кешенін салынды. Ол кісі келгелі бері мынау саябақтардың бәрі ремонтталды, мынау батырлар аллеясы салынды, көп жұмыстар атқарылды. Аймақтың өнеркәсіп және кәсіпкерлік саласына қан жүгіре бастаған. Тартылған инвестиция көлемі де артқан. Мәселен, 2016 жылы 11 миллиард 570 миллион теңге инвестиция тартылса, соңғы 2 жылда 28 миллиард 520 миллион теңге инвестиция тартылған. Айтпақшы, туризм саласында да тәуір жаңалық бар. Мына біздегі мына Отырар мемлекеттік археологиялық қорық музейінің жері министрлікке қарайды, мәдениет министрлігіне, Арыстанбаптың аумағы да сол министрлікке қарайды. Енді осында қиындықтарға қарамастан осы мәдениет министрлігімен Қазақстан Республикасы үкіметімен келісе отырып Ерлан Айтаханов сол аумақтарды уақытша алып қазір абаттандыру жұмыстары басталды былтыр. Енді биыл Құдай бұйырса осы тамыз айының соңында қыркүйек айында пайдалануға беріледі. Бұл тың серпін береді Отырар ауданының туризм дамытуға. Отырар ауданында индустриалды аймақ жұмысын бастады. Бүгінде екі кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Тағы үш өндіріс орнын ашу көзделіп отыр. Ерлан Қуанышұлы осы үш жарым жыл атқарған қызметінде жастарға ерекше көңіл бөлді. Оның ішінде атап айтар болсақ, біздің жастар арасында кеңінен таралып жатқан жайдарман ойындарына ерекше көңіл аударды. Соның ішінде ерекше атап өтері биыл жастар жылына орай халықаралық деңгейде жайдарман ойындарын өткізді. Сонымен қатар ең айтулы бір қызметі осы жастар жылына орай жастар ресурстық орталығына жаңа ғимарат берді. Құрылыс саласында да серпін бар. 2018 жылы 6 нысанның құрылысы жүргізілді. 16 ғимараттың жобалық сметалық құжаты әзірленді. 2016-2019 жылдар аралығында 15 балабақша пайдалануға берілген екен. Бұрын Отырар ауданы ұлттық бірыңғай тест көрсеткіші бойынша 8-9 орындардан көрінетін. Бүгінде үздік үштіктен көрініп жүр. Соңғы 2 жылда біздің ауданымыз білім саласы бойынша облыста 3 орынды иеленді. Бұның бәрі еңбектің арқасы. Еңбектің жемісі Ерлан Қуанышұлының тікелей басшылығының арқасында деп ойлаймын. Отырар ауданында соңғы 3 жылда 21 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Көптің күткені көгілдір отын болатын. Ерлан Айтахановтың тікелей бас көз болуымен оның да күрмеуі шешіліп отыр. Аудан өсті, өркендеді. Көп тірліктер істеді. Қазір біздің Шәуілдір ауылы кейбір кішкене қалалардан артық болмаса кем емес. Орталығында кең асфальттанған үлкен даңғылдар, барлық ауыл ортасының барлық жолдары түгел асфальттанған, жарықтанған, тағы да істелетін жұмыстар көп әрине. Сонда да болса осы жұмыстың бәрін атқаруда Ерлан Қуанышұлы көп қызмет істеді. Біз сүйікті салаларды сөз еттік. Барлық салада даму бар, өсім байқалады. Бұл Ерлан Айтахановтың 3 жыл 6 ай 8 күн еткен еңбегі мен төккен терінің жемісі. Отырар ауданының тұрғындарын сөзге тартып көрдік. Пікірі осындай. Не өзгерді соңғы 3 жылда? Қандай нәрсе өзгерді? Қазіргі батыр, нау батыр. Жол істеліп жатыр. Енді бұрынғыдай емес. Мына біздің Шәуілдір көркейіп кеткен. Өте ризамыз әкімге. Кеше деген осы бір хабарлама көрдім. Шымкентке ауысып жатыр деген. Айтаханов Ерлан ғой. Өкініп қалдық. Біздің әкімімізді жібергіміз келмейді негізі.
көп өзгерістер болды ғой. Бұрын қандай еді, қазір қандай? Бұрынғыдан қайда, салыстырғанда жақсы болып қалған ғой, әлде қайда? Отырар ауданы күн санап көркейіп келеді. Аймақта қоғамдық саяси ахуал тұрақты, мемлекеттік бағдарламалар кестеге сай жүзеге асып жатыр. Сөзімізге сандар куә. Отырар ауданы Нұрлан Әлімбаев, Абай Құралбаев, Тұран Ньюс.